Өлім жетім бойынша антирекорд. Жыл басынан бері Қарағанды облысының трассаларында 24 адам қаза тапты. Соңғы аптада 10 адам жол құрбаны болды. Бұл жағдайға алаңдаған полиция айыптыларды анықтау үшін дрон ұшырды. Капитан Ускенов, қалдыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Қай жаққа барасыздар? Балқашқа. Балқашқа. Қазір мына біздің Алматы-Екатеринбург тас жолында реконструкция жүріп жатыр. Сондықтан жол ережесін бұзбаңыздар, қарсы бағытқа шықпаңыздар. Мынау көлденең таңбаны баспаңыздар. Жол қауіпсіздігін сақтаңыздар. А қазір бізде төбеде дрон жұмыс істеп жатыр. Талдау қорытындылары бойынша жол көлік оқиғаларының басым бөлігі жүргізушілердің жылдамдықты шамадан асыруының салдарынан екендігі анықталды. Сонымен қатар темір тұлпардағылар қарсы жолаққа шығып оқыс оқиғаға тіпті өлімге тап болып жататындығы анықталды. Осыған байланысты полиция департаменті әуеге дрондарды ұшырып, құқық бұзушылықтарды анықтауға кірісті. Сондай-ақ жолда келе жатып ұйықтап кету салдарынан болып отыр. Сондықтан да полиция департаменті жаңағы бұған дейін осы Қарағанды Балқаш тасжолының бойында мысалы 10 наряд полиция жасағы жұмыс істесе, қазіргі таңда оған қосымша тағы да 15 жасақ беріліп, олардың полиция жасақтарының ара қашықтығы бұрын 50 шақырымнан болса, қазір 25 шақырымнан қойылып, осы күндіз-түні осы жолда жүретін, тас жолда жүретін жүргізушілерге түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Дрондар алыстан жолда жүру ережесін бұзғандардан Алматы-Екатеринбург трассасындағы жүргізушілерді тоқтатты. Содан соң оларға айыппұл салынды. Мені дронмен тоқтатып алды. Сплошныйларда огонь жасаған үшін. Және де сол үшін штраф төледім. Алайда автокөлік жүргізушілерінің өз уәждері бар. Олар мұнда орын алатын апаттың барлығы да жөндеу жұмыстарының уақытылы аяқталмай созылып кеткендігінен дейді. Негізі жолдың бітетін уақыты болып еді, бірақ бітпей жатыр ғой. Бұл біткен дұрыс еді, қаншама кедергі болады. Біз көп жүреміз осы ортада. Соған байланысты біткен тезірек біткені құтты болар еді. Айта кету керек, Алматы-Екатеринбург тас жолы республикалық маңызы бар жолдардың бірі. Мұнда көлік ағыны көп, тас жолда күніне 30 мыңға жуық автокөлік жүріп өтеді. Полиция департаменті өкілі жүргізушілердің жолдағы белгілерге мән бермей, ережеге бағынбайтын кездері көптеп кездесетіндігін тілге тиек етті. Сондықтан да осындай арты қайғылы жағдайға жол бермеу мақсатында осы полиция жасағы күшейтіліп, жұмыстар жүргізілуде. Енді кейбір жағдайларда бұл шын керек жолдың аяқталмауы да себеп. Соған қарамастан біз полиция департаменті жүргізушілерді әр уақыт тоқтатып, оларға жаңағы алдын алу жұмыстарын жүргізіп, жол жүру ережелерін сақтау бойынша кешенді түсіндіру жұмыстарын жүргізіп тұрамыз. Осы сәтті пайдалана отырып, бұқаралық ақпарат құралдарын пайдалана отырып, барлық жүргізушілерден жылдамдықты шектен тыс асырмауды, жолдың қарсы бағытына шықпауларын сұраймыз. Бақылау барысында жолдың екінші бағытының жөнделу үстінде екендігіне қарамастан қарсы жолаққа шыққандар анықталды. Құқық сақшылары аталмыш тас жолдың ең қауіпті тұсы Қарағанды облысынан Жамбыл облысына дейінгі аралығы екендігін айта кетті. Бұл 513 шақырымды құрайды. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.